Пәтер иелерінің бірлестігі бұдан былай бір үй бір шот қағидасымен жұмыс істейді. Бұл жаңа реформада әр үйдің өз бірлестігі мен жеке есеп шоттары болады. Яғни бұрынғыдай пәтер иелері кооперативтер мен басқарушы компаниялар тарифті негізсіз көтере алмайды дейді индустрия және инфрақұрылымдық даму вице-министрі. Қайырбек Өскенбаевтың айтуынша, тұрғындар жөндеу жүргізу үшін өздері жарға әзірлеп бекітсе болады. Ол үшін республикалық бюджеттен биыл 30 миллиард теңге бөлінді. Сондай қажет болса, тозған лифтілер жаңартылмақ. Бүкіл жиналатын ақша бір шотқа барушы еді ғой бұрын. Қазір әр үйдің өзі шоты болу керек. Осы шоттың ашықтылығын әр осы үйдің тұрып жатқан үйдің иесі өзі көру керек. Біз қазір бүкіл лифтілердің жағдайларын тексеріп жатырмыз. 4124 қазір лифт бар. Ауыстыру керек. Жол карта сияқты жасап отырмыз. Жергілікті әкімшіліктерге индикатор ретінде қоямыз. Осы лифтілерді биыл міндетті түрінде айырбастауға тиіссіздер деп.